Өміріңізді өзгертетін ең оңай жаттығу. Мен Меруерт Темірқызы, практик, парақшама жазылыңыз. Адамдар дәл осы сәтте өмір сүрмейді. Жұмыста отырасыз да үйдің мәселесін ойлайсыз. Үйде отырып жұмыстың мәселесін, тамақ ішіп отырасыз да бөлтем керек емес кейбір мәселелерді ойлап отырасыз. Тіпті тамақ ішіп отырған кезде керек емес бір мәселелерді ойлайсыз да, тамақтың дәмін қалай сезіп жатқаныңыз, одан ләззат алып жатқаныңызды да сезінбейсіз. Бұның өзі сізге артық салмақты қосып алуына себепкер болады. Табиғатқа шығасыз да оны тамашаламайсыз. Ойыңызда бір шешу керек бір мәселелерді, ойыңыз басқа жаққа кетіп қалады. Адам өткен шақта немесе болашақта өмір сүреді, дәл осы сәтте өмір сүрмейсіз. Сондықтан да адамда осы сәтте өмір сүру өте маңызды. Өйткені сіз осындай ойлар, болашақтағы немесе кейінгі шақтағы ойлар сіздің энергияңызды жейді. Ал осы сәтте болған кезде, айналаңызды тамашалаған кезде адамдағы инсайт келеді. Кейбір сіз шеше алмаған мәселелердің шешімі келеді. Сондықтан да бұл мәселені шешу үшін келесі ең оңай жаттығуды жасаймыз. Көзіңізді жұмасыз да, дәл осы сәтте қандай сырттан үш дыбыс естіп тұрсыз, соны сезініп айтыңыз. Көзіңізді ашасыз да, айналаңыздағы үш затты айтуыңыз керек. Осылай әрбір 30 минут сайын жасап, осы 21 күн ішінде қайталайтын болсаңыз, бұл сізге әдетке айналады. Сіз осы сәтте өмір сүресіз.